Қытай басшысы Си Цзиньпин елді шарпыған жұмбақ вирусты әзәзіл деп атады. Мұндай мәлімдемені ол бүгін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысымен өткен кездесуде жасады. Сонымен қатар коммунистік мемлекет лидері бүкіл әлемге тарап жатқан коронавируспен күресте елінің жеңіске жететінін айтты. Соңғы мәліметке қарағанда жаңа пневмония эпидемиясынан Қытайда 106 адам қайтыс болды. Тағы 4,500-нан астамының қауіпті инфекцияны жұқтырғаны расталып отыр. Сол пациенттердің 1000-ға жуығының дерті асқынған және де бұл ауру әлемнің 10-нан астам елінде анықталды. Қытай үкіметі вирустың тарауын тоқтату үшін 11 миллион халқы бар Ухань мен тағы 50 миллион адам тұратын 17 қаланы оқшаулап, оларға көлік қатынасын шектеп отыр. Сарапшылардың айтуынша, коронавирус тіпті 2 метр қашықтықтан да жұғуы мүмкін. Жақынан жұқтыру мәселесіне тоқталсақ, ол жарты бір немесе 2 метрден де берілуі мүмкін. Дегенмен бізде аурудың алдын алу шаралары қолға алынып жатыр. Тағы айта кететін жайт, бұл ауру денеден де жұғады. Мысалы, вирусқа абайсызда тиген қолыңыз бен көзіңізді уқалауыңыз мүмкін. Сондықтан маска тағып, қолды жиі жуып отыру керек.